Австралияның Виктория штатындағы Морвилл қаласында көмір кенішінен өрт шықты. Жергілікті мамандардың мәлімдеуінше, тілсіз жау тек бірнеше айдан соң ғана ауыздықталуы мүмкін. Қазір апат салдарынан шаһарды көк түтін басқан. Ал тұрғындар далаға бетперделер тағып шығуға мәжбүр. Себебі дәрігерлер ауадағы көміртек тотығының деңгейі адам денсаулығы үшін қауіпті дейді. Кей деректерге қарағанда лаулаған жалын аймақтағы электр станциясына жету ықтимал. Сондықтан өрт сөндірушілер бұған жол бермеу үшін күні-түні отпен арпалысып жатыр. Ал жергілікті билік өрт шахтаға қасақана қойылған дейді.